Енді ВПЧ болдым деген, бұл рак болдым деген емес. Рак кеселігі десе, бұл емі жоқ, ешқандай бұл точка. Енді бірден больнойға сенде рак деп айтпаймыз бізлер ешқашан. Сонда рак жасарватыр десек бола ма? Жасарватыр деп айтсақ та болады. Амиге сәлем, бұл Орта подкаст, нәубеттегі саны. Бүгінгі күнде тұрмысымызда ең жайып, әм жасарып баратырған кеселіклердің бірі – бұл онкология. Қорқыншылы, дегенмен көп жағдайда онкология бұл өлім деген емес. Сол себепті подкастымыздың бүгінгі санында бұл кеселіктің сіз білген, әм білмеген тәріплер хақында қанегенменен кеңірек сөйлесуді мақұл көрдік. Ам бүгін біздермен мейманда Республика ғылыми-зерттеу онкология һәм радиология орайы Қарақалпақстан филиалы онкогинеколог шпакері Дильфуза Ешниязова. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Қош келіпсіз подкастымызға. Қош келіпсіз. Ассаламу алейкум. Енді растан қандай да бір ауыр тема десек болады бүгін. Неге десең, хәмі озатты есіткенде қорқыныш пайда болады, сәл абайлап басылайды. Бірақ та бәрібір анықлық кіргізу үшін енді онкология не, қандай ауру бұл, хәм оның дәстлепкі белгілері қандай, сондай бір сұрауға жауап берсеңіз. Ассаламу алейкум, хәміге. Енді біздер онкологияға келетін болсақ, өзі онкология деген термин онкос грек сөзінен алынған болып, онкос тяжесть, груз, ауырлық, логос деген ілім, учение деген маңызды білдіреді. Бұл тарауда қауіпті һәм қауіпсіз өспелердің раважылану механизмі, олардың профилактикасы, диагностикасы һәм емлеу сулары үйреніледі. Оның дәстлепкі белгілері қандай болады? Дәстлепкі белгілері көбінше онкология бұл больнойда общий слабость, хәлсізлік, тез шаршау, шыдап болмас дәрежеде ауруларменен кешуі мүмкін. Ал мысалы үшін женский айыл женский ағзалар тарапынан болса, әртүрлі қалыны сулы выделениялар келуі, ал егер асқазан ішек трактынан болса, мысалы үшін пищеводта болса, бұл жерде ауқат өтуінің қиынласу процесслері, әр органның өзінің несіне қарай әртүрлі симптомлармен басланады, иә? Бірақ тек арғы белгілері сол діңке болмауы, хал болмауы, аппетиттің қашуы, одан кейін жағдай не? Бол болады, ауру көзетіледі. Аурулар, иә? Аха. Ал біздердің республикамызда ең көп тарқалған түрі қандай? Әзіргі уақытта республикамызда ең көп тарқалған түрлері бұл хайырлер арасында жаңа сүт безі рак кеселігі көп тарқалып отырды. Оннан соңғы орында асқазан рак кеселігі, ал одан кейінгі орында өпке рак кеселіктері көп ұшырамақта. Енді бұл кеселіктің ұлыма келіп шығуы, неге пайда болып отырғаны қандай себептер? Енді қазіргі уақытта сол онкологиялық кеселікке анық алып келетұғын бір зат, ондай көрсетілмеген фактор, бұған әртүрлі просто предрасполагающий факторлар болады. Физикалық факторлар дейді, бұл да ультрафиолет нұрларының тәсірі, химиялық дейді, бұл алкоголь, табак, вирус, бактериялар, паразитлар әртүрлі. Нәсілдік белгілеріне қоушалық та болады. Наследственный предрасположенность дейді, бұл да бар. Аз мұғдарда болса да, одан кейін сол көбінше стрессовый, психоэмоционал жағдайлар, яғни бұл стресстен кейін де көп ұшырамақта. Әрбір, мысалы үшін, органның өзінің рак кеселіктің, не дейді, предраковый заболеваниялар болады да, соның, сол әртүрлі жағдайлар соларға провокация етуші факторлар тәсір еткеннен соң көп бақыланып отырды. Әзіргі күнге дейін бұл бір зат, тек сол бір зат, содан кейін рак боласаң деген зат елі анық зерттелінбеген. Демек бір анық келіп шығу себебі жоқ екен, да? Одан алдын сонда қандай да бір ауру болады? Фоновый предраковый заболеваниялар болады, әр мысал үшін органға тиісті. Қандай ауру болады? Мысал үшін біздерде женский нелерде ВПЧ вирусы. ВПЧ вирус бұл сәл кеңірек айтып берсек. ВПЧ вирус деген ағында бұл вирус папиллома человека деп айтылады. Соны ВПЧ вирус дейді. Бұның әртүрлі подтиплары бар. Соларының ішінде ең
злокачественныйлар болады. Бұлар 16, 18, 33, 35-ші подтиплар. Бірақ енді қорқу керек емес. Қазіргі уақытында ВПЧ вирусқа. Сол үшін бұл ВПЧ вирусы сол көбінше жынсы жолар ақыралы жығатуын вирус боп есапланады. Бұны профилактика үшін біздерді қазір республикамызда ВПЧ вирусқа қарсы 9 жастан басылап, со қызларға вакцина 2019 жылдан басылап вакцина жолға қойылды. Яғни со 9 жаста мектеп оқушыларында вакцина салынып, уже бұл профилактика болып есепланады. Вакцинация өткеріліп атырды плановый. Ал одан басқа, со 2021 жылдан басылап, мамлекетіміз тарапынан со ВПЧ тестлары тек Қарақалпақстан Республикасы үшін берілді, 5000 тест берілді, һәм Шымбай, Қараөзек, Кегейлі, Хожелі, Қоңырат, Қалныкөл районлары, қалалары арасында сол тест өткізілді, 5000 қайылды. Содан 1020-сы біздердің онкологияға направление алды, яғни оларда сол ВПЧ вирусы анықланды. ВПЧ тест деген бұл қандай да бар қымбат түрде процедура ма, не зат? ВПЧ тест сол мамлекетіміз тарапынан тарқатылды. Бұл жүда қымбат тұратын тест болып есепланады. Һәм сол скрининг нәтижесі, сондай үлкен скрининг өткізілді біздің Қарақалпақстанда. Сол скрининг нәтижесінде біздерде 22 хайелді рак шейка матка кеселігі анықланды. 76 хайелді сол рак кеселге ең дәслепкі басқышта, яғни бұл институт деп айтылады. Сол бір клетканың ішіндегі рак бұл. Сондай уақытында ең көп эффект берген сол да біздердің тұсымыз. Уже бұл жерде 76 семьяның, мысалы үшін, әйелі, анасы сол рак кеселігінен құтылды. Яғни ең дәслепкі басқышында сол бір клетканың ішінде тұрған институт уақытында анықланып, уже аммесі лечение өзінің лечениясын алып үйіне қайтарылды. Азыргы уақытта олар наблюдение тұрпты, ар мысал үшін келіп көрім тұрпты. Азыргы уақытта ол балнойлардың жағдайлары жүді жақсы. Ал 120 неде болса, тяжелый дисплазия, яғни ауыр түрдегі дисплазия анықланды. Оларым аммесі наблюдение тұрпты. Бұл негізі дауамлы ма? Дауамлы. Елге дейін азыр дауам етіп отырды бұл проект. Алыс-алыс ауылларға барып. Алыс-алыс ауылларға барып. Яғни со ауылдардағы СВП-лардағы нелер, медсестер, акушеркалар. Акушеркалар, врачылар сол жердегі тестті алады, кімде положительный шықта уже направление береді онкологияға. Ал положительный, отрицательный шыққанларына біздер қорқпаймыз. Себебі бұл ВПЧ кеселігі бара-бара сол рак кеселігіне алып келетұғын бір вирус боп есепланады. Енді бұл алдын алу мақсетінде қанеге сыпатында, шпакер сыпатында қайылларға қандай мәслихат берген болар едіңіз? Қайылларға жылына бір мәрте сол гинеколог көрігіне өтуді, әзір мысал үшін колпоскоп. Мемлекетіміз тарапынан сол әр бір районда колпоскопия ханасы, онколог ханасының қасында колпоскопия ханасы жұмсалып барып атырды. Сол колпоскоп ханасына барып, жылына бір мәрте сол колпоскопиядан өту азыр шақырып атырды. Енді адамлар азыр көп түсініп қалды азыр уақытта. Барып уже өзлері соранып, колпоскопқа түсіп атырды. Сол колпоскоп көруіне өтуді мәслихат беремен. Бұл сол жен қайылар рак шейка матканың алдын алу ләжі болып есепланады. Скринингі бір. Қауіпті қандай пайызда көрсетсек болады? Мысалы, сондай ВПЧ вирус болу мүмкін, мысалы, со онкология ауруы болу мүмкін да. Қандай пайызда қар со адамда қауіп бар да? Қайыл адамларды алатын болсақ, ВПЧ вирусты алатын болсақ? Енді ВПЧ болдым деген, бұл рак болдым деген емес. Рак болдым. Ол ВПЧ вирус, мәлім мүддеттен кейін бұл организмнен өзі шық кетеді тұғын вирус. Бұдан қорқу керек емес, адам иммунитетін көтеріп, өзіне қарап, уақытында барып, врачтың көрігінен өтіп тұрса, бұл вирус өзі организмнен шығып кету құсусиятына ие вируста. Одан ешқандай қорқу керек емес. Рак бар болған жағдайда да, мысал үшін, басқа жерлерде метастаз бермесе, көшпеген, метастаз бермеген болса әйелі, асқынып кетпеген болса, бұны емілу мүмкіншілігі бар. Уже 100% сау алып, жақсы болып кетіп жүрген балнеоларымыз жүрді көп республикада. Бұдан қорқу керек емес ешқандай.
қайта уақытында барып көріктен соғып, врачтың көрігінен жылына бір мәрте өтіп тұру керек. Түсінікле, өзіңіз енді бағана онкология бұл қандай кеселік деген уақытта түсінік берген уақытыңызда қауіпті һәм қауіпсіз өсімте хақында айтып кеттіңіз да. Енді сұрағым келеді, қауіпті һәм қауіпсіз өсімте арасында қандай парық бар? Қауіпсіз, мысалы үшін қауіпсіз өспе дегеніміз бұл жайылмай тұғын өспе, метастаз бермейді, басқа қасындағы клеткаларды зәрерлендірмей тұғын өспе, бұл қауіпсіз өспе да. Қауіпті өспе дегеніміз бұл ұжы ұрыс бере береді. Оны уақытта тоқтатпасаң, ең жайып кетеді. Басқа адаленный метастазларын беру несіне мүмкіндігіне ие бұл. Сонысымен қауіпті болып есепланады. Бұл кеселік ұлыма негізінде қайтып, нәсіл сүре ма? Енді 100% нәсіл сүреді деп айта алмаймыз. Бірақ қандай да бір предрасположенность болады. Болу мүмкін. Мысалы... Бірақ уақытында көріктен өтіп тұрса, ол хаммеді не болмайды. Енді предрасположенность болады. Предрасположенность болады. Бәрібір қандай да бір қауіп бар. Егер шаңырағында біреу ауырған болса... Көріктен өтіп тұру керек бұл адамлар бәрібір. Фоновый заболевания, предраковый заболеваниялар болу мүмкін да, со адамда уақытында емленсе, бұл кеселік өтіп кетеді бұған, алып бармайды оған дейін. Егер бірақ со кеселеніп, өзіне адам қарамай жүре берсе, келіп шығуы мүмкін. Бірақ ол затты нәсілден-нәсілге өтеді деп кеселікті 100% ешкім айта алмайды. Енді халқымызда сондай бір түсінік бар да, стереотип деп айтамыз ба бұны. Рак кеселігі десе, бұл емі жоқ ешқандай, бұл точка, яғни дауамилығы жоқ, өледі дегендей бір түсініклер болады адамдарда. Негізі бұл қаншалық дәрежеде дұрыс? Бұл жүда надұрыс пікір. Егер сол кесел басланғыш стадияларда кесе, оның түзеліп кетуіне 100% гарантия бар. Әзіргі уақытында, мысал үшін, біздердің со, онкология орайымызда химиотерапия, нұртерапиялары, ішкі сыртқы нұрлар жүді жақсы жолға қойылған, одан басқа операция түрінде емлеу алып барылады. Бұл рак болдым, мен уже тамам болды, оның еш емі жоқ деген, бұл ұлыма қате пікір. Бұл өзінің емі бар. Әзіргі мысал үшін со біздердің лабораторияларымызда ЭГХ анализлары жолға қойылған. Оннан басқа химиотерапия бөлімімізде осы таргетный терапиялар жолға қойылып жатырды, олар жұмыс алып барып жатыр бәрі. Нұр беретұғын нелерімізсам жүді күшлі. Даже міне ішкі нұрларымыз бұны біздерге қоңсы Қазақстан мемлекетлерінен келіп ішкі нұр алып жатқан больнойларымыз бар. Мысалы үшін біздердегі республикамыздағы онкология орайының жұмысы жүді жақсы, әзір жолға қойылған. Жақсы болып кетіп жатырған науқастарымыз уже саны жүді көп. Әзір өзіңіз процедуралардың бірнеше түрін айтып кеттіңіз да, бұлар пұлы, иә? Біздердің республикамыздың адамлары үшін бұл бәрі бесплатный. Бейпул. Өйткені енді онкологиялық кеселіклерменен ауырған науқастардан сұрайтұғын болсақ, бұл ең қымбат емнің түрі деп айтады. Ең көп бұл сарпылайсаң бұған керектесе сол шетел мемлекетлеріне барып қайтуға тура келетін жағдайлар көп болады да біздерде. Енді ол бұрын еді, азыр әммезет өзімізде іште жолға қойылған. Іште енді кеселлерім жүді көп, химпрепаратлар келіп тұрғанына қарамай, енді іште бар дәрілердің бәрі беріледі. Нұр терапиясы да бейпул өткізіліп жатыпты, мысал үшін әммесі операциялар бәрі бейпул болып жатыпты азы бөлінеларға. Біздердің республикамыздың несі үшін? Тұрғылары үшін. Демек, біздер енді хаялар хақында өзіңізбенен сөйбетлестік қой, онкологиялық кеселіклерге. Не себептен біздерде хаялар көбірек онкологиялық кеселіклерге ұшырайды? Енді хаялардың көбірек кеселікке ұшырауы бұл көбінше сол әйелдердің психоэмоционал состояниесіне байланысты. Жүді тәсіршен болады. Біздерде бәрібір денсаулығына деген іті бар, адамлардың өзінде төменірақ мойынша барып көріне бермейді. Мысал үшін азыр қанша поликлиникалар жұмыс алып барып жатыр, сол арасындағы роддың арасындағы 3 жыл болсын деп сақлап отырған адамлар бар енді, бірақ оны бұзып кетіп жатқан адамдарым көп, оны сақламай жатқан. Бәрібір адамның өзіне байланысты болады ол. Уақытында жауапкершілікпен өзіне қараса, ол кеселікке шалынбайды. Бәрібір де уақытында осмотрлардан өтіп тұрса. Бірақ та
айтсак бола ма, со хайыл адамларда күплү ушасат деп айтады ғой енді осы ауруды. Кеселікті. Қандай да бір психологиялық тарап тасыр ете ма? Мысалы, әлбетте бұл эмоция ситуация болады. Көп стресстердің нәтижесінде де келіп шығады. Жоқ емес бұл. Енді біздер естеміз ғой, көбінше қазір енді психологтар кең жайып кетті ғой. Психологтардың пікірлерін әрбір социалдық тармақта еститін болсақ, психосоматика деген бір түсінік бар да. Егер ішіңде өкпегене бар болса, біреуді кешіре алмасаң, рак кеселігін алып келеді деген пікір жүрдеді да. Бұл қаншалықты негізінде дұрыс? Енді адамдар ойлайды да, біреу онкология болды, ал менің онкология болдым деп менде де сол белгі көрсетіліп жатыр деп ана мені сымқап атқан адамдарым көп азыр. Мындай адамдарым көп. Адамның өзінің психический статусына да қарайды бәрібір. Өйтіп өпкегені мені жүрген адамның бәрібір иммунитеті қандай дәрежеде түсіп кетеді. Енді олан бір ап келмейді деп айта алмаймыз, бірақ одан кейін онкология болды дегенім бір. Не болмайды да ол. Дұрыс пікір емес да бұл, деген сөз. Дұрыс пікір емес. Неге десең, алдын айтқандай бір қандай да бір сол онкологияға алып келетін басқа аурулар бар. Аурулар бар. Фоновый предраковый заболеваниялар солардың ізінен сол сат бір не болу мүмкін. Қосымша бір не болу мүмкін. Себеп болу мүмкін. Тәсір көрсетеді. Фактор болады да. Бірақ ол кез зат анық онкологияға алып келмейді. Бірақ стресстер нәтижесінде сол онкологиялық байнойлар мысалы үшін көбінше келеді, жақсы болып лечение болып алып кетіп, дым жақсы ремиссияда жүреді. Бір күндері келеді, қарасаң уже және басланып жатқан болады. Не деп сөйлесіп отырсаң, қатты бір стресқа түскені, семьясында бір стресс жағдайлар қатты күшейіп кеткені, бір келіспеушіліктер болғанын байнойдан естісең болады. Содан кейін жаңағы кеселік қайтадан қозғанын көру жағдайлары болды, бірақ практикамда болмады емес. Бірақ бұл кеселік со раважланып отырған уақытында болуы мүмкін, е? Кеселік раважланып отырған уақытында. Психологиясына, оны психологиялық, эмоциялық қандай да бір жағдайына қатты қарау керек. Дегенмен енді бәрібір бұндай жағдайға ер адамдарда түспейді емес, түседі. Депрессия, стресс, апатия деп айтады, е? Бұндай жағдайларда. Ер адамдарда біздерде қаншалық дәрежеде көрсетіледі бұл ауру? Ер адамдарда да көрсетіледі. Оларда көбінше асқазанда, пищеводта көрсетіледі бұл кеселіктер. Азыр енді олардың ер адамдарда да көрсетілмейді емес. Көп олар сүйектен болып жатқан ер адамдар бар. Сүйекті? Бұның бәрі қандай себеп болады? Одан алдыңғы соған алып келетін аурулар десек, қандай кеселіктер десек? Енді өзі әрбір органның сол предраковый заболеваниялары болады бәрібір. Соларға сол тәсірлер, факторлар жаңағы айтып өткен тәсірлер етіп, солар нәтижесінде пайда болады бәрібір. Енді ер адамдарда мен де білмедім. Өзімнің шамаммен айтамын, алкоголь ішімдіктерін көптеу, темекі, бұлардың бәрі химический факторға кіреді. Алып келеді. Менде көп мағлұматларды оқыған уақытында, аз бүгін күнде біздер енді энергетик деп айтамыз. Энергетиклар көплеу ішеміз, бүгін салқылдатушы энергетиклар ғой, енді бәрібір де күш беруші сол себепті. Бәлкім бұлардың да тәсірі бар болса керек адамдарға, иә? Тәсір етеді. Энергетиклар көбінше бұл жүрекке тәсір етеді, жүрек қан айлану системасына. Бұл жаман өзінің тәсірін көрсетеді. Оны энергетик деген затты ішуге болмайды. Олма болмайды. Зілфуза апа, сізбен ер адамлар һәм хаяллар арасында ұшырасатын онкологиялық кеселіктердің келіп шығу себептерін әзір талқылап жатырмыз да бұл жерде. Енді бәрібір қанекес сипатында, онкогинеколог сипатында хаялларға және қандай мәслихаттарға берген болар едіңіз? Әсіресе сол жас келілерге, аналар, ажапаларымызға, жас үлкен апаларымызға, аналарымызға қандай мәслихат берген болар едіңіз? Бірінші нәубетте әмме сол хаял қызларымыз гинеколог көрігінен жылына бір мәрте өтуді мәслихат беремін. Сол поликлиника, мысалы үшін жас келінлер сол поликлиникаларға барып, уақытында анализларын тапсырып, сол жердегі өздерінің ВОП врач болады ол жерде, солардың көрігінен өтуді, туу аралығында мысалы үшін 3 жылды интервалды сақлауды мәслихат беремін. Ал климакс уақытындағы апаларымызға болса, сол жылына бір мәрте олардың гинекологтан өту керек, обязательно УЗИ-ға түсу керек,
бұл азыр ами поликлиникаларда бесплатно істеп тұрыпты бозатылар. Колпоскопия ханалары бар, солардан өтуді маслағат беремен. Қала берсе, жасы үлкен апаларымызда өз уақытында көріктен өтіп тұру керек. Болды мен жасым үлкейді, енді маған есат болмайды деп өтіп қарауға болмайды. Ту жасынан қалғаннан кейінді со апаларымыз барып көріктен өтіп тұру керек. Бұл шартлы түрді негізінде? Бұл шартлы түрді, ала. Көбінше неші жастағы хаялар бұл кеселікке ұшырайды? Көбінше азыр енді 40 жастан кейін жүді көп ұшырасады. Дегенмен жасларының арасында да ұшыраватыр. 30 жастан кейін. Сонда рак жасарватыр десек бола ма? Жасарватыр деп айтсақ та болады. Оң факторлары? Ала. Енді со, основной факторы со, ВПЧ вирус азыр күнде. Сол деп қаралып атыр тұрақшай кіматқанықы, ал жасы үлкенлерде көбінше рак яичников көп ұшырасады. Бұнда со үлкен апаларымыз уже менопауза болғаннан кейін киста болып, олар көрінбей жүре береді біздерде көбінше халқымыз. Со кисталардың переход беріп атырғанлары жүді көп, ал шайқысында болса полиплар болып, алып қарағанымызда, қарағанда енді бір полиптай көрінгенмен гистологиялық тексеруге жіберген уақытымызда біздерге сол кеселік басланып отырғаны туралы да гистология подтверждение болып келіп атқанларым көп. Ал кішкене қызлар гинеколог көрігінен, ұлыма негізінде қыз баласы гинеколог көрігінен неше жастан бастап бару керек? Тұрмысқа шыққаннан кейін келеді көбінше біздерге көрікке, ал одан алын болса олар детскийда. Балалар емлеу ханасында детский гинеколог жұмыс алып барып атырды, сол көреді, оларды өзі арқалы тексеріп. Біздерге онкологияға көбінше біздер тек қызларды, тұрмысқа шыққан әйел қызларды көреміз. Енді бірақ бәрібір қандай, егер ондай темаға баратын болсақ, бәрібір де жәмиетте қандай да бір стигма бар десек болады. Бұл енді мысалы қолайсылау тема болуы мүмкін, мысалы көп адам ол хақында сөйлесуден қорқады, бірақ анығын айтатын болсақ, рас ондай машқала бар да, үлкен машқала. Қазіргі уақытта сондай қандай жынси денсаулыққа ұлыма қарасыларам сәл жауапкерсіз десек болады да, жеңіл қарайды. Енді қайтып сондай қылып бір жауапкершілікті еңдіруге болады? Сол жас қызларды алатын болсақ, анасымен сөйлесетін ба, болмаса иә сол жерде поликлиникада психолог бола ма? Енді жас қызлар мысалы үшін озатты түсінбеуі мүмкін, бұны основной сол аналар контролдау керек болады. Ата аналар анасына байланысты болады. Озатты елі ол қыз бала түсінбеуі мүмкін да, келешекте не болуын. Эндокринолог көрігінен, гинеколог көрігінен қыз балаларды анасы тарапынан алып бару керек болады. Ертелеу анықласа, бұл онкологиядан алдын сақтап қалады. Алған болып есептелінеді. Қазір енді вакцинация жолға қойылды. 9 жаста амме ата-аналарға маслағатым, сол қызыңызды вакцинациядан өткерін. Көкірек саратан кеселігі, рак молочной железы. Көп ұшырасып отырды қазіргі күнде. Бұның республикамызда бұған үлкен скрининг өткізіліп отырды, мамо скрининг, яғни мобиль маммограф аппараты әр районға барып белгілі күндер бір хапте дауамында 45 жастан бастап 65 жасқа дейінгі әйелдерді сол аппараты мамо скринингға түсіріп жүді көп анықланбақта қазіргі күнде. Сол басланғыш формаларда, басланғыш басқышларында көп анықланбақта, ал уақытында жақсы лечениялары да жақсы эффект беріп отырды. Қанша ерте анықталған болса, сонша эффект күшті болады. Енді ол аурудың, сол кеселдіктің түрі раважлануыдан қандай себеп? Ең кең таралған түрі болып тұрыпты қазір уақытта? Қазір уақытта көп таралған. Бұның енді себеплері сол фиброаденомалар, мастопатиялар, бізерде көрінбей жүре береді. Фиброаденома? Қатты болады, көкірегінде баста қаттылықпен басылынады, сонда да ТВР бермейді. Бірақ көп азырғы уақытта енді халқымыз көп түсінікке ие болды, уже азырақ қатты пайда болса да мастопатия болып гормонал өзгерістер нәтижесінде болатын зат қой, өзі рак молочной железы, сол басланса дару келіп хабарласып көрініп атырыпты әйел қызларымыз. Бұл симптомлар? Симптом. Енді бұның себебі гормонал өзгеріс, әйел организмдағы гормонал өзгеріс нәтижесінде пайда болады.
То есть гормонал өзгеріс негізінде хар адамда. Стрессовый фактор нәтижесінде көп ұшырасып атырып тазыр күнде гормональный нарушениялар. Бұл түрінде онкологияның, со рак кеселіктің бұл түрінде ең басты себебі бұл стресс, психологиялық қандай да бір машқалар десек болады. Негізінде. Түсінікілі. Енді дегенменен рак дедік, онкология дедік, бәрбір қорқыншылы адамларға. Қорқыншылы диагнозды бетапқа қорқыншылы емес түрде жеткеріп беру. Бұл бұны қалай әмелге асырасыздар? Енді бірден больнойға сенде рак деп айтпаймыз біздер ешқашан. Со жақыларымен сөйлесеміз, қасында бұрынмен келген болса, мысалы өзіне асте ақырлықпенен бір сізде бір жара бар екен, кішкене болмаса бір қатты бар екен, соны жақсылап тексеріп көрілуіңіз керек, уақытында емін алсаңыз жақсы болып кетесіз деп асте ақырлықпен больнойға түсіндіріледі. Оларға уже кейін жатқызғаннан кейін больной түсінеді көбінше. Бірден бірақ еш уақыт еш больнойға Роксан деп жерде келген не айтылмайды. Дегенмен бұны есіткен бейтап бірден стресқа түсіп қалады. Стресқа түсіп тяжелый болып қалуы да мүмкін. Һәм бұның бір өсімтенің еліде ең жайын алып келеді. Алып келеді, алып келеді. Қалай өзі тұтып келеді? Ауқат жемей қалады, уже есіткен не болды мен ойлаймын деп, сол больнойлар мені құйып алады да. Негізінде бірақ оптимист болып адам мен бұл кесілікті жеңемен, жақсы болып кетемен деген больнойдың өзінде де бір ынта болса, сол больнойлар жақсы болып кетеді. Рак бұл емленбейді деген негізінде стереотип. Тек стереотип. Рак азыр, рактың емленуі бойынша жүді көп республикамызда іс ілажылар алып барылып атыпты. Емленіп атқан науқасларымызам жүді көп. Уже 5 жылдан кейін олар учеттан алынады. Сағлам адам болып өмір сүре береді олар. Өзіңіздің тәжірибеңізде үмітін үзіп қойған бейтаплар тәуір болып, саламат болып кеткен жағдайлар болған ба? Болған. Бұл мысалар ретінде айтуға болады ма? Бұндай науқаслар көп болды. Солардың біреуі мен енді жұмысы басылған уақытларымда 2017 жылы респонсада өзеға түсіп бір апа келді. Күйеуі сол жерде науқасланып жатқан еді апаның. Операция болды деді, мен просто өзім көріктен өзін деп жүрбедім деді. Қарасақ, оң жағында яичникта үлкен образование. Сөйтіп оғандар операция бұйырдық, мияқ мен азыр операция бола алмайман. Азыр оған күйеуім операция болатыр, мен амбиоқта бола алмайман деп жа ападым. Не қылды сөйтіп, бірақ біздер сөйтіп түсіндірдік оға апаға. Болмайды, өсіп кетеді ертең, алынбайам қалады деп. Апа келіп, бір аптеден кейін келіп жатты өзі. Сөйтіп, операция болғаннан кейін диагнозын естіп, енді бәрібір шоққа түсіп қалды. Яқ деп. Кейін химия алды, 4 курс химия алып. Химиялардың уақытында да қаттыға енді адамға жаман тәсір етеді химия. Ауқат жей алмайсаң, шашың төгіледі, қасың төгіледі. Аяқ қолдар қақсап. Бірақ бұлардың бәрі өткінші затлар. Ана химдары өспеге тасыр еткеннен кейін, озатлар не алғаннан кейін, қайта химиядан кейін жеңіл адам өзін сезіп жүретті, де химия алған оқытында қиналады. Ол апа бұл ситуациядан шығып кетті бірақ өзі. Азыр күнге дейін келіп тұрады, азыр жағдайы жүді жақсы, көп рахмет айтып кетеді келіп. Менің ең бірінші кеселімеді қарозектен еді апа. Демек, бүткілей құтқұтылды, е? Бүткілей құтқұтылды, қазіргі уақытында жағдай жүді жақсы, даже анализлары бәрін тексеріп көріп тұрамыз. Дегенмен, кеген уақытында бір ауыр жағдайда келді, е? Кеген уақытында ауыр жағдайда келді. Сенбеді ол баста, яқы мен химияда амайман деп, ұрсып сөйтіп жүрді мен, яқы химия амайман деп. Бірақ түсіндіргеннен кейін өзіне келді ол. Түсіндіру жұмысларын алып барғаннан кейін. Яқы мен жасаймын, жасауым керек, балаларым кішкентай деп нетті. Суақтыларда жасы 40-тан өткен еді, 42 жасыларда еді. Рухи жақтан негізі күшілі болса, қандай ауыр дәрежеде болмасын, жеңіп өтуге болады. Жеңіп өтеді, азыр уақытта жағдай жүді, жақсы анализларам кеп тапсырып тұрады. Ажайып. Еліге дейін келіп анализ тапсырып тұрады, анализлармен кеп тұрады. Жүді жақсы азыр елі жүріпті. Көп ондай больнойлар. Мысалы үшін, ракшейка матка болған больнойлар мысалы көп ондай. Айылдарымыз айта берсек,
Баста сенбейт келіп яқ дейді, мен анаған көрінемен, мынаған көрінемен, Ташкентке барып қайтады сенбей. Бәрібір ақырында айланып келеді. Баста сенбей, мойнына ақыс келмейді адам. Яқ деп, химия аласаң, ауа химия аласаң, нұр аласаң дегенде бәнелер өзіне оны көтер алмайды. Қапмен сенбей. Бірақ келеді, айланып келіп, лечение алып, жақсы болып кеткен бальнеларымыз жүда көп келіп, рахметін айтып кеп тұрады. Үлкен апаларымыз да бар. Білмен, мұсы жерде бәрбір хаммесі саламат болып кетсін, хаммесі тәуір болып кетсін деп тіленеміз. Негізінде бәрбір ұсы, біздердің подкастымыздың ұсы санында да максимал дәжде біздер бұл кеселіктің о дәжде қорқыншылы емес екенлігін, өзіңізге қарасаңыз уақытында көріктен өтіп, рухи жақтан күшілі болсаңыз, жеңіп өтуге бір имканы бар екенін түсіндіргіміз келеді да бәрбір. Енді основной бұл сол лечение алып отқан уақытында да онкологиялық кесел адам. Уақытында келіп лечениесін алса, соғанан көп зат байланысы болады. Уақытында интервал болады, мысал үшін, хархимияның ортасында 20 күн. Со интервалды сақлаған қалда келіп, уақытында лечениесін алса, науқас, мысал үшін, енді химия алған уақытлары бәрі-бірі науқаста бір халсізлік, ауқат жия алмау белгілері көзетіледі. Бірақ соны мажбүрлеп адамлар өзлерін ауқат жеп, сонымен кеселікті жеңемен деп, уақытында келіп, со, врачтың айтқанын қылып, нұрын аған уақытында да мысал үшін өзінің бір нелері болады. Кері тәсірлері болады. Бірақ соларды жеңіп, уақытында лечениесін аған адамлар әмесі жақсы болып кетіп атырыпты. Жақсы тәсір етіп отыр. Азыр біздерде мысал үшін иммуногистохимия деген лабораториямызда анализ жолға қойылған. Жүдә жақсы жұмсалып барылып отырды. Бәрібір де бұл жерде сол егер кеселік рауаждалған болса, бір жағынан шаңырақ ағзаларынан қолып қатылау, сонда өзіне таң сол жерде поведение дейді ғой. Енді сонда қалып, өзін қалай тұту керек деген жерлерде бар шығар. Шаңырақ ағзаларынан бір поддержка керек болады бұл мұндай кеселілерге. Сол кезде қарасып. Соңынан байланысы болады балалар тарапынан. Көп жаңдай қып өзінің. Аты бар болса, не болса, жақсы болып кетіп отырған адамлар саны жүда көп. Бүгінгі күнде енді ауқатлану рационымызға қарайтұғын болсақ, біздер енді тез даярланған өнімдерді көплеу жейміз. Өткен енді жұмыс барысы басқа деп тез даяр болатын өнімдерді кішкене балалар қатты сүйсініп жейтін өнімдері көп та бұл. Әм одан қарайтын болсақ, ауыл қожалығы өнімдерінде де бүгін күндізі дәрілермен өсіріп, қандай жетістіріп отырған, химикатлармен жетістіріп отырған өнімдеріміз де бар. Бұны біз күнделікті өмірімізде көбінше қолданады нелерде? Химикатларды қолданады. Бұл негізі қай дәрежеде тәсірі бар деп сұрайын жақпан? Енді бұларам тәсір етеді бәрібір. Сол кішкене балаларымызға да сол чипсы, жүді масағат бермеймін. Бұлардың бәрі ауа. Бұларам асқазан ішек кеселіктеріне өзінің тәсірін көрсетпей қалмайды жас кішкентай балаларымызда. Негізі сыр емес, қазірде со ұлыма ауқат даярлау индустриясында тез даярлау, көшеде жаңағыдай ауқат даярлау, фастфуд, соның бәрінде бәрібір де қосымшаларды бәрібір бар да. Неге десең, сәл жаңағыдай дәмін күшейттіретін қандай да бір добавкілер бәрібір де қосады да қазіргі уақытта. Қайттан жеуге итермелейді оған негізінде. Фастфудлар жегенде мысалы үшін адамдар тез семіреді ожирение. Ожирение де бір не фактор болып есепланады семізлік. Ал біздер ішетұғын ішімдіктер, газлы ішімдіктер. Газлы ішімдіктер бар. Енді газлы ішімдіктерден ең қауіптісі жаңағы не? Энергетиктер. Энергетикалар, колалар, бұлардың ішінде де әртүрлі красителер қосылады бәрібір. Бұл затларды ішуді мәслихат бермеймін. Әмесінің өзінің мирасы болу керек, нормасы болу керек. Ал бүгінгі күнде бізде бәрібір де енді ауқатлану рационымызға келетін болсақ, әрбір үйде микротолқынды пешелер бар. Тез ыстып береді ауқатымызды, қайта ыстып алуға жәрдем береді ғой микротолқынды пешелер. Бұлардың тәсірі қайда жүрді? Енді микротолқынды печ бұл онкологияға алып келеді деген зат, бұл недоказанный зат еле. Дәлелленбеген. Көп нелерден, эксперименттерден өткен, бірақ микротолқынды печ бұл онкологияға алып келеді деген зат еш жерде жоқ. Дегенменен ол затлардың бәрі бұлар бәрі нұр,
телефона, микротолқынлы пеш бар. Телефон мәселесі. Біздер қардайым телефонларымызды максимал дәрежеде басымызға, бас ұшымызға қойып жатамыз. Болмаса, қуатландырғыш зарядкада тұрады телефонымыз қардайым. Бұл да негізінде үлкен тәсіл бар, е? Енді не доказанный бұлардың бәрі. Бұл халық тілінде, е, деген мен. Халық тілінде дәлелденбеген. Бірақ бәрі-бірам бұлардың нұр шығарады өзінен бұлар. Бәрібір де бұл елі дәлелденбеген зат. Дәлелденбеген зат та. Бірақ бәрібір де қандай да бір қауіп пайызы бар. Ал енді ұғымы онкологияда халық медицинадан пайдалану қалай қарайсыз, қанеге болып, мысалы жаңында иттің майы деп айтады. Жыланның сорпасы деген. Жыланның сорпасы деген. Халық медицинасынан пайдалану. Тек оны пайдаланып, онкологиялық кеселіктен жақсы болып кеткен адам жоқ. Бұл зат надұрыс. Бұны қосымша қылып ішеді адамдар. Иммунитетін көтеру үшін, ауқат жей алмайатса соны жесем жақсы болып кетемін деп, біреулерінде ауқат жей алмайатқан жерінде соны жеп, күш болады да олар қосымша. Қалай ойлайсыз мысалы? Бірақ одан жақсы болып кетіп отқан адамдар жоқ. Мысалы, қазір біздер айтып отырмыз, психологик несі қандай состояние дейді ғой? Жағдайы. Жағдайы, психологик жағдайы адамның жүді тез тәуір болып кетуіне жақсы тәсір бар да. Мысалы, сол ауқатты жеп, растан мен тәуір болып кетемін деп, жақсы болып кетемін деп, сеніп, мысалы үшін, сол біздерде химия нұр албатқанда постоперационный периодта да соны ішсең жақсы боласың дейді. Енді ол ауқатта бәрібір діңке болады адамға. Адам ауқат жемесе болмайды, жемей жатқан адамдар соны жесе бәрібір ана дәрілерге қосымша күш болады олам. Бірақ бұл заттан жақсы болып кетті деген, тек соны ішіп жақсы болып кетті деген бұл өтірік. Русша ғап енді бұл самовнушение. Өзіңді өзіңді өзің сендіру да негізінде бұл да негізінде үлкен жәрдем береді. Үлкен жәрдем береді бұл затта. Ал қазір жаңа халық медицинасын айттық қой, жаңағы жыланның сорпасы. Енді жыланның сорпасы басқа қосымша, ұсы қосымшаларға негізінде шпакер сыпатында пікіріңіз қандай? Жақсы, егер ішалса оның еш зияны жоқ. Зияны жоқ, иә, демек. Өйткені енді бәрібір бейтап бір уақыттың өзінде сондай қосымшаларды ішсе, һәм бір уақыттың өзінде өзінің алатұғын процедуралар бар, иә, терапиялар бар. Соларды алып қосымша неғылса оның? Сол алып атырған процедураларына қандай да бір зияны жоқ па негізінде, кері тәсір беріп кету жағдайлары? Иә, ондай затлар жоқ. Бұлар қосымша қайта сол больнойға күш береді. Соны ішсем мен жақсы боламын деген зат менде де болады больнойдың, көреседі больной. Ал бүгінгі күнде тұрмысымызда кең тарқалған бұл биологиялық актив қосымшалардың пайдалану өмірімізге ол кіріп келді да? Хамия білетін жер БАД деп айтады халық тілінде. Солардың қандай тәсірі бар? БАД ішу бұл жақсы зат. БАД деген сол адамды оның еш онкологиялық кеселікке ешбір тәсірі жоқ. Ол бір кеселден емлебам жібермейді, бір кеселікке албам келмейді БАД деген. Бұл қосымша. Иммунитетті көтеру үшін. Иммунитетті көтеру үшін, для красоты деп ішеді. Ал демек дұрыс, е, бұны ішкен? Ал бұны ішкеннің ешбір зияны жоқ бұл онкологиялық науқастарға. Пайдасы бар ма? Пайдасы да бар. Бар. Бар пайдасы. Пайда береді. Жаңдай қылып, ешқандай бір кері тәсірі. Енді мысалы үшін адам бір күнде сол ауқат рационында ала алмаған микро-макро элементтерді сол егер дұрыс таңдаған болса, ол БАДды, сол БАДды арқылы алуы мүмкін. Дұрыс таңлау керек тек. Оған консультанттар болуы керек. Кімге барып консультацияны өтуге болады? Любой бір врачларға, терапевтларға поликлиникада отырған береді. Бүгінгі күнде онкологиялық кеселіктерге шалынбау үшін рационымызда нелерге етібар беруіміз керек? Қайсы өнімдерді көплеу жеуіміз керек? Көбірек меуе өнімдерін жеу керек болады. Помидорда. Помидор қатты күшілі антиоксидант болып есепланады. Помидордың соғы жүді пайдалы организмді тазалайды. Үй шарайатындағы помидор соғы, иә? Үй шарайатындағы қамғатсыздан алынған помидордың соғыларын ішу. Антиоксидант болып есепланады помидор. Сол көбірақ мейуелерден жеп ауқатлану. Және қандай рационда нелер қозы? Сүтлі өнімлер ма, иә? Сүтлі өнімлер. Көшілі өнімлерге қандай бар беру керек? Солар қандай айта бер? Көшілі өнімлер әм өзінің мерасы мен әмесі жүді көп мұғдарда сілет оған мақсетке мауап құмайды көшілі өнімлерді. Белок
жеу керек болады. Көбінше сол майекілер, нелерде белок содержащий ауқатларды көбірақ ішеді. Маслахат беремін. Тварок, қатықлан елі. Балық, тауық. Балық қаптесіне бір мәрте обязательно. Жеу керек. Рационымызда болу керек. Рационымызда болу керек. Бұның бәрі біздердің иммунитетіміз қандай да бір со онкологиялық кеселдіктерден алдын алуға жәрдем береді. Жәрдем береді ауа. Правильное питание, правильный образ жизни бәрі қосылса, уақыт физкультурамен заниматься ету, уақытында және тәрбиелермен, уақытында ұйқылау, уақытында демалу, бұның бәрі тәсір етеді. Бәрібір де ең басты қарқандай кеселікке қарсылық көрсететін бұл біздердің иммунитетіміз. Иммунитетіміз. Қаншалық иммунитетіміз күшлі болса, соншалық қар қандай кеселікті жеңіп өте алады. Негізінде инсан бұл ауру кеселіклердің барлығын өздеріміз сатып алатырмыз да. Рационымызға түбір бермейміз. Уақытында ұйқыламаймыз. Дене шынықтыру. Істеген уақытымызда істейміз, істемеген уақытымызда ұмытамыз бұл нәрселерді. Техника раужланған сайын адамларым қаттыға нервный болып баратыр. Еріншек болып баратыр. Еріншек, нервный, көп әрекетленбейді. Әмі бір жадым жерге дамашынға мінеді. Пешком жүріп тұру керек негізі. Пешком жүру керек. Мысалы үшін енді онкологиялық кеселікке бір инсан ұшырады. Өзін негізі қалай тұту керек? Ескеннен соң. Ескеннен кейін адам бұны дұры қабылап білу керек. Болды, мен сол онкология болдым. Тамам демей, сол өмірін дауым етуге қарекет ету керек. Оптимист болып, кеселіктен сауалып кетемен деген мақсетті алдына қойуды маслағат беремен адамларға. Әлбетте, ниет еткен адам ниетіне жетпей қоймайды. Уақытында лечениясын алса, дұрыс ауқатланса, бальнелер жақсы лечениялармысын берген жақсы эффект көрсетеді. Бірақ бәрібір де бір адамға сәл ауырлау болатын шығар, қабылдау оны. Бірден қабылдау, ауырлау болады оны. Үйінің ішінен ам поддержка керек болады. Балаларынан, тұрмыс ортағынан. Өмірлік жолдасынан. Өмірлік жолдасынан, балаларынан поддержка керек болады. Бұл адам қолап, қуатылап неқса, жақсы болып кетіп атқан адамлар көп, бұдан қорқу еш керек емес. Көбінше онда жағдайдам со үйінің ішіне айтатын шығарсы. Қасында адам болса, әлі барынса со қасындағы адамға айтып түсіндіреміз. Көп енді өзіне бір жара бар екен, соң емлеу керек екен деп айтсаң, қашып кететін адамларым көп. Ей, жара ғой деп кетіп қала берді. Ауа, ондай адамларым бар. Бірақ соларды қасындағы адамдарға түсіндіріп, жеңіл қарап күліп айтсаңам, адамдар не қылмайды оны? Қабылдау дәрежесі аңсаты. Қабылдамайды, ауа. Әй, ешкі екен, тағы бір келермен деп кетіп қалады. Кейінлеу сәл, қасында адамдың болмаған жағдайында поликлиникасындағы врачтарға оны кетіп айтамыз. Ондай жағдайларым болады. Үйіне барып, басын отырып, түсіндіріп. Мысалы үшін, сол райондағы гинеколог танысақ, сол гинеколог қазманы кетіп, ана бальнойың сұндай екен, көрдіңіз ба деп. Сұндай қалбам, шақырып алам соны үйіндегілерге айтып, түсіндіріп. Себебі, жеңіл айтсаң, жеңіл қарап кететін адамларым көп. Қандай жағдайда, қандай симптомлар бар болса, анық бар, тексерілу керек. Мысалы үшін, мен онкогинеколог қанеге сипатында соны айта аламын. Сол хайлы адамларымыз жынсы ағзалар тарапынан қанлы сулы выделениялар келсе, қатты аурулар болса, келіп шартлы түрде келіп көрінуді маслағат беремін. Ал неден болса, көкіректен болса, мамолог көрігіне болса, сол көкіректе бір қандайда бір қаттылық адам, хайлы адам өзін-өзі де тексеріп тұру керек көкіректі, пальпация қылып. Сол жерде бір қандайда бір қаттылық сезсе, кейін сол несінен безлерінен қанлы, сулы ажыралмалар келсе, қатты аурулар болса, шартлы түрде келіп, неше жасына қарамастан, шартлы түрде келіп көрінуді маслахат беремін. Түсінікті. Рахмет. Жүді қандайда бір жақсы сөйлет болды. Темамыз бәрі бүгінгі тема, жүді ауыр тема, неге есен біздер сондай онкология хақында сөйлестік, бірақ та сөйбеттен кейін нені айтсақ болады, бұл кеселікті емленеді, ең басты үмітті үзбеу керек негізінде, уақытында көріп
Шпакер көрігінен көрініп, сонда тексеруден өткен жағдайда ішін бұтуге болатын біздер жүді қазір. Қуанышлымыз сондай гаплерді естіп, бірақ басылы памеміз аман болғаймыз. Ешқандай сонда кеселдіктілер біздерге кеп жақыларымыз ауырмағай. Әлбетте, инсанның ең үлкен байлығы бұл денсаулығы, ең әуелі. Сол себепле хамиямыз денсаулығымызға әтібар болайық. Өйткені, өзіміздің денсаулығымыз тек қана өзімізге керек. Өзі бар ғой, медицинский чекап, медициналық чекап қылып тұру. Яғни, хар бір шпакердің көрігіне өттіру. Тек қана ол, менің сұ жерім ауырады, мен әлбетте тек сұ жерге бараман емес, ұлымалық медициналық көріктен өтіп тұру зәрур негізі инсанға. Имкан дәрежесінде енді әлбетте. Егер имканы болмаса, әлбетте сол шаңырақлық поликлиникаларда да бұл тексерулерді әмелге асырса болады. Бипул, иә? Бипул бәрі. Шаңырақ поликлиникаларға барып, көріктен өтіп, онкологиялық кеселік қанша ерте басқышта анықланса, сонша бұл кеселікті жеңіп өту, сонша аңсат болады, эффект лечениеден сонша жақсы болады. Енді ешкімнің басына самасын бұндай кеселіктерді, әлбетте дегенменен денсаулығымызға атыбарлы болуымыз шарт. Денсаулығыңызға сақ болу. Әйіз достар, осы санның астында комментарияларыңызды жасып кетің, сізді қызықтырған сұралар болса да жасып кетің, негесең біздерге комментарияларыңыз жүді ахметлі боп есапаланды, лайк басын қам, подпискіде ағза болып, біздеріміз каналымызға ағза болың. Әмеге рахмет. Сау, саламат бол. Рахмет сізге де келгеніңіз үшін. Жақсы, сау болың.